Орталық алаңда 23 желтоқсанда өткен жаңа жылдық шыршаны дәстүрлі жағу рәсімі келе жатқан жаңа 2022 жыл қарсаңындағы мерекелік аптаның бастауына айналды. Риддерде түрлі мәдени және спорттық шаралар өтіп жатыр. Музыкалық кештер, жаңа жылдық жәрмеңкелер, мерекелік таңертеңгіліктер, матчтар мен турнирлар, көңілді старттар. Риддерде жаңа жыл қарсаңында түрлі мәдени және спорттық шаралар өтуде. Алда қызықтар қаншама. Дәстүрлі жаңа жылдық шаңғы жарысы 30 желтоқсанда сағат таңғы 10-да Матрёнин Соколок төбешігінде өтеді. Ал 1 қаңтарда түсте барлық ниеттілер жаңа жылдық тірі қалғандар шоу жүгірісіне қатыса алады. Старт сағат 12-де Ауғаншылар саябағында, ал мәресі Қарағайлы орманда. Беги, дорогая, беги. Беги ради папы и мамы. Если услышишь шаги, делай круги и зигзаги. Беги, дорогая, беги. Беги ради папы и мамы. Если услышишь шаги, делай круги и зигзаги. Спорт. Риддер экстрим спорттық мерекесінің ұйымдастырушылары шаңғының әуесқойларын айналма тас жолдағы өрістен бастауға дейін шаңғымен жүгіріп шығуға шақырады. Аяз ата мен Ақшақар құттықтайды, жаңа жылдық жүгірістің қатысушыларын жігерлендіріп қолдайды. Спорттық мерекеге белсенді қатысушылар естелік медальдармен ескеріледі. Демеушілерден жүлделерді ең дені сау, ең шыныққан, ең жас және ең ақылгөй қатысушы номинацияларының жеңімпаздары алады. Сонымен қоса, ең креативті костюмнің иегері де сыйлық алады. Жақсы көңіл күй мен сергектіктің соңынан 1 қаңтарда сағат күндізгі 12-де Ауғаншылар саябағынан стартқа шығамыз.